Баршаңызға сәлем достар. Алдыңғы тақырыпта перекстің пайдалы қасиеттерімен бөлістім. Ендігі тақырып перекстің сыртқы қолдану тұрғысынан қандай пайдасы бар екен және де қалай қолдану керектігі туралы бөлісемін. Перекс, яғни сутегі тотығы киімдерді ағартады. Жуылған ақ түсті киімдер, сүлгілерді бір стақан сутегі асқын тотығы қосылған суда шайып алыңыз. Бұл ақ түсті киімдердің уақыт өте келе сарғайып кетуінен сақтайды. Сондай ақ кетуі қиын дақтарды кетіруге көмектеседі. Ол үшін дақ деген жерге азырақ ертіндіден жағып қойып, бірнеше минуттан кейін щеткамен ысқылап жуып, салқын сумен шайыңыз. Аяқтағы саңырау құлақ. Бірден мөлшерде су мен сутегі тотығын араластырып, күн сайын кешке қарай аяқтың зеңді аймақтарына жағып қойыңыз. Мойын ауруын басады. Ұзақ уақыт жайсыз қалыпта отыратын адамдар үшін таптырмас құрал. Егер мойныңыз құрысып қалып, мойын бұлшықеттеріне ауырлық сезінсеңіз, орамалды осы ертіндегі малып, мойныңызға тағып алыңыз. Сыртына сүлгімен орап қойыңыз, мұндай компресті 10-20 минут ұстау керек. Ол мойын бұлшықеттерін қыздырып, ауру сезімін жояды. Мұрын бітілеуінен қорғайды. Ол үшін бір ас қасық сутегі пероксиді мен бір ас қасық газдалмаған минералды суды араластырып, спрей ретінде қолданыңыз. Ауыз қуысының ауруларын емдейді. Қызыл иек, ұрт, тіл аумағындағы жара. Қойылған жерлерді емдеу үшін 10 мг сутегі тотығымен ауыз қуысында 5 минут бойы ұстаңыз. Жұтып қоюға болмайды. Осылайша сіз ауыз қуысын тазалап қана қоймайсыз, тісіңізді бірнеше тонға ағартып, тіс қағының пайда болуынан да сақтанасыз. Дүкенде сатылатын ауыз қуысын шаюға арналған құралдарының орнына осы ертіндіні пайдаланған дұрыс. Оны кәдімгі тіс пастасына қосып, араластырып қоюға да болады. Үй жинауды жеңілдетеді. Жоғарыда атап өткен қасиеттерінен ақ сутегі асқын тотығының микробтарды жоятын байқаған боларсыз, оның кішкентай мөлшерін шүберекке сеуіп алсаңыз, немесе тазалауға арналған құралға араластырып қойсаңыз, терезе, әйнек, айнаны жақсы тазартады. Тамақ ауруын басады. Тамағыңыз қатты ауырып жатқанда, жарты стакан жылы су мен 4 ас қасық сутегі тотығын араластырып, жақсылап тамағыңызды шайыңыз. Сутегі асқын тотығы ауру туғызатын бактерияларды жоятындықтан, осылайша тамақты шаю тұмау жүделін де алдын алады. Құлақты тазалау. 1-2 тамшы сутегі пероксидін жылы сумен араластырыңыз. Құлақ тазалауға арналған таяқшыны ертіндегі батырып, әдеттегіде құлағыңызды тазалаңыз. Осылайша көп уақыттан бер жиналып қалған құлақты оп-оңай шығаруға болады. Сондықтан сутегі асқын тотығы дәрі қобдишаңыздан тастамаңыз. Бұл арзан, әрі жоғары әсерлі сұйықтық әр үйдегі дәрі қобдишасында болуы тиіс. Оның көмегімен жарақаттарды залалсыздандырады. Ол үшін 3% сутек пероксиді қолданылады. Оны кез келген дәріханадан оңай табасыз. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.